нужно с ним как-то разобраться. Бүгін біз 2008 жылы шыққан керемет боевик «Смертельная гонка» деген киноға шолу жасаймыз. Достар, аяғына дейін көрекші, керемет кино негізі. Ал ендеше кеттік. Вам был нужен монстр. Теперь он у вас есть. Кино басында түрмедегі жарысты көрсетеді. Франкенштейн деген лақап атты біреу бар. Қасында Кас деген қыз болады. Оның қарсыласы Джо деген қара жігіт. Жарыс барысында бір-бірін ұрып, атып болса да, өлтіріп болса да жеңу керек. Осы кезде Фрэнктің қасындағы Кас деген қыз оны сатып кетіп, үстіне қарай парашютпен ұшып кетеді. Ал Джо оның артынан ракета атып, Фрэнкті жарып жібереді. Артынан басты кейіпкеріміз Дженсен деген жігітті көреміз. Металлург болып жұмыс істейді екен. Әйелі және кішкентай қызы бар. Осылайша жұмыстан кейін Дженсен үйіне барады. Үстіңгі қабатқа барып, киімін ауыстырып, жуынып жатқанда бір маскадағы жігіт үйіне кіріп, әйелін өлтіріп кетеді. Бандит кетер алдында бір белгі жасап кетеді. Артынан бірден полиция қызметкерлері келіп, Дженсенді қаруға алады. Әйелін өлтірді деген айыппен оны ұстап алады. Әдейі жасалынған екені көрініп тұр. Осылайша Дженсенді әлгі турнир өткізілетін түрмеге апарады. Камераға кіре салысымен Дженсен құтырғандарды құлатады. Они поскользнулись. Келесі күні түрме басшысы Хеннесси деген әйел келеді. Артынан түрмедегілер тамақтанып отырады. Дженсенге Баченко деген жігіттің адамдары келіп тиісе бастайды. Одан кейін тіпті Баченконың өзі келіп, сен емес пе әйеліңді өлтірген? Оңбаған деп тиіспекші еді, Дженсен олармен төбелесіп кетеді. Қызметкерлер келіп оларды тоқтатады. Артынан Уилл Рих деген күзетші Дженсенді Хеннесидің кабинетіне апарады. Хеннеси болса, Дженсенге қарап, сіздің оқиғаңызбен таныстым. Кезінде сіз керемет көлік жүргізіпсіз. Менде сізде ұсыныс бар дейді. Біздің қарамағымызда Франкенштейн деген кәсіпқой жүргізуші бар еді. Оның есімі сондай болды, себебі оның түрі жарақаттанған еді. Нәтижесінде өмірі маска киіп жүретін болды дейді. Бірақ соңғы жарыста ол апатқа түсті. Халық әлі де сол Фрэнкті іздейді, күтеді дейді. Егер де сіз Франкенштейн болсаңыз, мүмкін сіз осы жерден босатылас дейді. Келісім бойынша 5 жеңіс болу керек. Фрэнк 4 рет жеңді. Енді сіз осы жарыста бүкіл қарсыластарыңызды жеңсеңіз, сіз 5-ші турды орындаған болып, осы жерден босатылас дейді. Дженсен қанша жерден қарсы болса да, ақыры көнеді. Сосын Хеннеден Дженсенді тренер деген шалға апарады. Онымен таныстырады. Кезіндегі Фрэнктің адамдары екен. Қысқасы, тренер сосын оның қасында жүргендер көлікке жауап береді. Басқа жақта жасырын бір жер бар. Хеннеси сонда ешкімге көрсетпей бірдеңе жасап жүр екен. Тренер Дженсенге оның көлігін көрсетеді. Сосын бәрі сыртта далада отырғанда Батан деген жігіт Дженсенге жұртты таныстыра бастайды. Былайша айтқанда қарсыластары. Бірінші 14 карат деген жігіт мықты жүргізуші. Айтпақшы, бұл актер Mortal Kombat киносында Лю Кэнгті ойнаған. Артынан Гектор Грин деген жігітті көреміз. Психопат жігіт дейді. Сосын Баченконы байқаймыз. Бас кезінде Элегіз деген топ жігіттер. Баченко ішінде лидер және жүргізуші. Сосын Трэвис Кольт ашуланшақ жігіт дейді. Артынан Джоның өзі бері жақындайды. Әлгі Фрэнкпен жарысқан. Франкенштейн қайда? Мынау оның орнына шығады ма дейді. Сонда тренер жоқ дейді. Ол механик дейді. Оған Джо, мен саған бір ат берейінші, Игорь деп айтамын дейді. Сосын ол тренерге қарап, Фрэнкті көрсеңдер, бұл менің жеңісім деп айтыңдар дейді. Бұл жерден білетініміз, Фрэнк тірі, бірақ шыға алмайды. Дженсен Баченконың адамдарының қолынан браслет көріп қалады. Дәл сондай браслетпен қылмыскер адам Дженсеннің әйелін өлтірген еді. Содан Дженсенге киімін кигізіп, сосын маскасын кигізіп, сыртқа шығарады. Бірнеше адамдар ғана оның Дженсен екен біледі, ал көбісі Франкенштейн деп ойлап жүреді. Бәрі шуылдайды. Артынан бәрі дайындалып тұрғанда әйелдер түрмесінен қыздар келеді. Кейбір көліктерге отырады. Соның ішінен Кас деген қыз келіп Дженсенге отырады. Тренер болса, көлік ішінде сені ешкім көрмейді. Сол себепті де ыңғайсыз болса, маскаңды шешсең болады дейді. Дженсен маскасын шешіп қалғанда Кас оған қарап қалады. Что? Ты симпатичнее старого Фрэнка. Пара аварий, все изменится. Жалпы жарыс кезінде трассада люктар болады. Солардың үстінен өткенде ол жану тиіс.
Сонда көліктерді қосымша аппараттар пайда болады. Мысалы, пулемет, болмаса тұзақтар, от деген сияқты. Сол арқылы қарсыласыңды трассадан шығару керексің. Әрбір қару іске қосылу үшін көліктер бір айналым жасау керек. Сондықтан кім бірінші осып келеді, сол бірінші люктарды басып, қосымша қаруларды іске қосалады. Солай жарыс басталады, жарыс кезінде қасында отырғандар көмекші болып қашықтықты айтып тұрады екен. Джо болса, қайта-қайта Франкенштейннің көлігін соғып жатады. Қысқасы, адреналин деген ұрып жатыр. Осы кезде бірінші көлік кетеді. Ол тұзаққа түседі. Екінші жігіт Гектор деген тақырбасты жүргізуші көлігімен аударылады. Көліктен шығып, мен тірімін деп тұрғанда Джо оны қағып кетеді. Дженсеннің пулеметі істемей қалады. Кас үстіне шығып, темірімен ұра бастайды. Сосын пулеметі істеп кетеді. Артынан Дженсен әлгі ашуланшақ жігітке тұзақ жасайды. Оның үстіне бензин қойып, сосын оны жағып жібереді. Жолда Дженсен Баченконың қолымен қимыл жасап қалғанын көреді. Дәл сол қимылды қылмыскер жасаған еді. Бір кезде басқа жақтан Джо келіп көлігімен соғады, бірақ одан аман есен құтылып, осы бірінші кезеңді бітіреді. Кейін Дженсен Хеннесіге барады. Мен келесі кезеңге қатыспаймын, әрекетіңіз дейді. Сонда Хеннесі оны орындыққа отырғызып, оның қызының суретін көрсетеді. Сосын бөтен адамдарды көрсетіп, мына кісілер оған ата-ана болады дейді. Қалай сізге осындай жоспар? Қызың сені мүлдем танымаса, не істерің дейді. Сонда Дженсен ашуланып, егер сендер менің Франкенштейн болған қаласаңдар, ендеше көресіңдер деп суретті алып кетеді. Келесі күні Дженсен көлігін жөндеп жатқанда қасынан Баченко өтіп кетеді. Дженсен артынан еріп барады. Бір кезде Баченконың адамдары Дженсенге атылады. Баченко болса енді оны кілтпен ұрмақшы болғанда, оның артынан Батан келіп сым тығып алады. Әлгісі Батанға тиісіп жатқанда қылқынып тұрған Дженсен қолын созып, бір темірді алып қарсыласын бір береді. Сосын бүкілін ұрып тастап, ең соңында Баченконы құлатады. Баченко болса мен хан есі мәжбүрледі, мен бәрін істеймін, өлтірмеш мені деп тұрады. Дженсен оны өлтірмек болғанда арттан күзетші тоқсағады. Артынан келесі айналым жарыс болайын деп тұрады. Көлікте Франкенштейн отыр еді, бірақ Баченко біліп тұрғандай оған қолымен таныс белгіні көрсетеді. Солай осы жарыс басталады. Осы жерде Дженсен қасындағы Касқа қарап, сен ғой Фрэнкті өлтірген, сен тұзақ құрдың дейді. Сонда Кас маған Хеннесі айтты дейді. Ол мені босатамын деп айтты, сол себепті де мен солай жасадым дейді. Хеннесі оны өлтір деген жоқ, тек қана оны жеңгенін қаламады дейді. Оның мәңгілікке осында түрмеде қалғанын қалайды деді. Дженсен болса осыны біл келіп еді дейді. Осы жарыста Дженсен Баченконы өлтіремін деп мақсат тұтады. Жолда одан озу өтіп, сосын қара түтін жібереді. Баченко түк көрмей соғылысып аударылады, ал Дженсен қайтып барып Баченконы аяғына дейін өлтіреді. Негізі көліктен шығуға болмайды, бірақ Дженсен әдейі камераға қарап тұрып жасайды. Бір кезде осы жарыста Хеннесидің тығылып жасап жатқан алып көлігі шығады. Бұл жерде Хеннесидің мақсаты бәрін қырып тастау еді. Әлгі жүк көлігіндегі адамдар бәрі пулеметпен атып қырып жатады. Бірнеше жарыстағы жүргізушілер мерт болады. Тіпті 14 карат деген жігіт те тұзаққа түсіп жарылады. Қайта осы актер басқа бөлімдеріне ойнайды. Қалай тірі қалды деген сұрақ туындайды. Дженсен болса Джоға байланысқа шығады. Сосын әлгі жүк көлігіне тұзақ жасайық дейді. Осылайша екеуі бірігіп жүк көлігіне керемет тұзақ жасайды. Хеннесі қатты ашуланады. Артынан түрмедегілер бәрі Франкенштейн деп айғайлап жатады. Кешке қарай Дженсенге Джо жақындайды. Бүгін керемет көрініс болды дейді. Қалай ғана бұны Фрэнк жасады? Бүгін сөйлескен дауыс сенікіне ұқсайды деп күдіктеніп тұрады. Оған Дженсен, жоқ, Фрэнк жынды, ол сені өлтіріп тастар еді дейді. Джо болса, керемет екен деп кетіп қалады. Келесі күні таң атпай күзетші Дженсеннің көлігінің астына жарылғыш зат орнатып қояды. Тренер болса, Дженсенге бұрынғы Франкенштейннің бейнесін көрсетіп жатады. Можете сжечь меня. Можете стрелять в меня. Сонда Дженсен Батан мен Бомбилаға қарап тағы да жарты бак бензин орнаталасындар ма дейді. Тренер оларға айтқанын жасаңдаршы дейді. Сосын Дженсен Джо мен кездесуге сөйлесуге барады. Джо оған не үшін келдің? Жеңіс менікі деп айт Фрэнкке дейді. Менің осы жерден кеткім келеді. Майамиға барғым келеді дейді.
Сонда Дженсен Фрэнктің саған ұсынысы бар дейді. Содан үшінші кезең жарысы басталады. Бұл жерде Франкенштейн мен Джо ғана кім тірі қалады, сол түрмеден шығады. Дженсенге Хеннесси келіп, түрмеден шығу құжатын әкеп береді. Жеңсең, кете бересің дейді. Бірақ қалғың келсе, мархабат, атақты болып осында жүресің дейді. Дженсен болса, қызық екен, ойлануға болады дей салады. Сосын ол көлігіне отырғанда, Кас оған, Хеннесси маған, егер сен жеңіп бар жатсаң, сені тоқтатсың деп айтты дейді. Дженсен күліп, солай ма дейді. Солай жарыс басталады, енді осы жерде Хеннесси керісінше, мына екеуіні қарама-қарсы ойнайды. Жолда неше түрлі тұзақтар құрып жатады. Осылайша Хеннесси өзінше екеуінде бірақ құртам деп ойлайды. Бірақ бір кезде Дженсен мен Джо екеуі бұл жердегі қамауды бұзып, мүлдем бұл түрмеден қашып кетеді. Екеуі келісіп алған екен. Енді Хеннесси ашуланып жарылғышты басып қалған еді, оны тренердің адамдары шешіп алыпты. Хеннесси қатты ашуланып тікұшақтарды жібереді. Жолда Кас Дженсенмен танысып есімін сұрайды. Кас одан кейін жоспар бар ма дейді. Сонда Дженсен әлгі ұстағышты тартып қалшы дейді. Сонда келе жатқан полиция көліктері тұзаққа түсіп жарыла кетеді. Артынан Кас Дженсенге қарап, менің Фрэнкке қарызым бар, сол үшін соны өтеуім керек дейді. Дженсен көліктен секіріп кетеді, әрі қарай Кас оның маскасын киіп алып жолда тоқтайды. Сыртта Дженсен қарап қалады. Қасына Джо да келеді, кету керек дейді. Бір жерге тығылып Джо сосын, құрысын, мен Майамиға кеттім дейді. Сонда Дженсен, Майами жақсы, мен қызымды алып кетейін, сосын сонда көрісеміз дейді. Артынан Хеннессиге сыйлық келеді, оны ашып қалғанда бағанаға жарылыш жарылады. Я люблю эту игру. 6 ай уақыт өтеді, Джо және Дженсен екеуі гараж жақта жүреді. Дженсеннің қызы бар. Бір кезде керемет көлікпен Кас келеді. Осылайша кино аяқталады.